Баршаңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелуге ұмытпаңыздар. Бүгін сіздерге өте дәмді, өте пайдалы борщ рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, рецепт ұнаса комментарий жазып, лүпіл басып қолдап отырыңыздар. Ал енді борщымызды бастаймыз. Сұйық майымызды құйып, жақсылап қыздырып, етімізді салып, суы тартылғанша құрып алатын боламыз. Дәміне қарай тұзын саламыз. Етіміздің суы тартылғанша жақсылап құратын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай етіміздің суы тартылды. Ендігі кезекте қызанақ, пияз және қызыл бұрышымызды салып, жақсылап құратын боламыз. Приправалар салсаңыздар болады, дәміне қарай. Енді кезек сәбізімізді саламыз, үкістен өткізген. Сәбізімізді жақсылап қуырып алатын боламыз. Қызылшамызды саламыз. Үкістен өткізген қызылшамызды жақсылап қуырып алатын боламыз. Енді суымызды құйып, 1,5-2 сағаттай етімізді пісіріп алатын боламыз. Екі сағаттай болды. Ендігі кезекте сақталып тұралған картошкамызды және де капустамызды саламыз. Мына видеода капуста салғанымыз көрінбей қалыпты. Капустамызды, картошкамызды салып, қайнатып, пісіріп алатын боламыз. Енді дайын борщтың үстіне күштен өткізсеңіздер де болады. Чесногымызды салып, араластырып, бетін жауып қоятын боламыз. Міне осымен борщ дайын, өте дәмді, өте маңызды. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Борщты қаймақпен және көксөтпен ұсыныңыздар. Баршаңызға ас болсын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруға ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.